Ал енді ел жаңалықтарына оралайық. Жетісу жерінде атазан күніне орай кәсіпқой суретшілердің облыстық пленері өтті. Туған жерім тұғырым тақырыбымен ұйымдастырылған шараға 15 суретші қатысты. Олар Текелі қаласы мен Ескелді және Қаратал аудандарындағы табиғатты әсем жерлерді майлы бояумен кенеп бетіне түсірді. Мақсат Жетісу өлкесінің шырайлы жерлерін, әсем табиғатын кескіндеме өнері арқылы насихаттап, туризм саласының дамуына үлес қосу. Осы іс-шара арқылы қараған жанды тұмса табиғатпен тамсантып, көздің жауын алатын 30 картина дүниеге келді. Әлі бояуы кейіп үлгермеген бұл туындылар ең үздіктері өңірлік көркем сурет галереясының қорына алынады. Бикен Римова атындағы Талдықорған драма театрының бас суретшісі Қарлығаш Шалабаеваның еңбектері көпшілік көрерменнің ықыласына бөленгенін де айта кетейік. Өте қуаныштымыз. Негізі осы пленер арқылы біз жақсы шабыт алып, осы бір-бірімізден білмейтін затымызды үйреніп, бірге суретшілер қосылып, анализ картиналарды өткізіп, және осы Жетісудың ең сұлулық жерлерін барып, соны кенепке салу деген өте үлкен бізге бір бақыт. Қазақстандықтарына, бәріне үлкен-үлкен осындай мерекеге жатқанын құттықтаймын. Әр суретші өзінің еңбегіменен, өзінің туындысыменен, осы өзінің халқыма, еліне деген өзінің әдемі бір картинасын жасап, туындысын көрерменге тарту етті. Суретшілердің осы пленерде жасалған туындылары галерея қорында қалады.